Сәлем, достар! Киви – табиғаттың нағыз дәрумен қоймасы. Бұл кішкентай жеміс ағзамызға үлкен пайда әкеледі. Бүгін сіздермен кивидің 10 керемет пайдасымен бөлісемін. Соңына дейін көріңіз, соңғы пайдасы бәрінен ерекше. Киви иммунитетті күшейтеді. Кивидің ең басты артықшылығы – оның С дәруменіне байлығы. Бір кивиде күніне қажетті С дәруменінің мөлшері бар. Бұл ағзаны суық тиюден, вирустардан және шаршаудан қорғайды. Киви жүрек пен қан тамырларын қорғайды. Кивидегі калий мен антиоксиданттар қан қысымын төмендетіп, холестерин деңгейін қалыпқа келтіреді. Тұрақты түрде киви жеу – жүрек ауруларын алдын алу деген сөз. Күніне бір-екі киви жеу жүрек саулығына пайдалы. Киви мидың жұмысын жақсартады. Кивидегі В6 дәрумені мен магний жүйке жүйесін тыныштандырып, есте сақтау қабілетін арттырады. Сондықтан оны студенттер мен көп ойланатын адамдарға ішу пайдалы. Киви ас қорыту жүйесін реттейді. Кивидегі табиғи ферменттер мен актинидин мен талшықтар тағамның жақсы қорытылуына көмектеседі. Бұл іш қатуды болдыртпайды және асқазанға жеңілдік береді. Таңертең аш қарынға бір киви жеу ас қорытуға таптырмас көмек. Киви ұйқыны жақсартады. Кивидің құрамында серотонин мен мелатонин бар. Бұл ұйқы гормондары. Сондықтан кивиді кешке жесе, ұйқы терең және тыныш болады. Киви теріні жасартады. Кивидегі Е дәрумені мен антиоксиданттар теріге сергектік береді, әжімдердің алдын алады. Кивиден бетке маска жасау – бұл табиғи косметика. Киви шырынын балмен араластырып, 10 минут бетке жақсаңыз, керемет әсер береді. Киви сүйекті және тісті нығайтады. Киви құрамында кальций, фосфор, К дәрумені бар. Олар сүйек пен тістің мықты болуына әсер етеді. Киви бұлшықеттерді қалпына келтіреді. Киви калийге бай, сондықтан жаттығудан кейін дененің қалпына келуін тездетеді және шаршауды азайтады. Киви – энергия мен күш көзі. Киви қандағы қантты реттейді. Кивидің гликемиялық индексі төмен. Ол қандағы қантты бір қалыпты ұстап, қант диабеті бар адамдарға да жарайды. Қант орнына киви десертін қолданған жөн. Киви ағзаны уыттардан тазартады. Киви – табиғи детокс жемісі. Ол бауыр мен бүйректің жұмысын жақсартады, артық токсиндерді шығарып, ағзаны жаңартады. Міне, достар, кивидің адам ағзасына тигізетін 10 пайдасы. Күніне бір киви жеп, өз денсаулығыңды күт. Видеоны ұнатсаңыз, лайк басып, арнаға жазылып қойыңыз.